Исен Мустастурдан Туры Эфирда, Татарстан Хабарлары студияда Айгел Бадрединова бүгін программада. Ишіне көрі бүлігі. Қозанда муниципаль бірәмлік өкілләрі жиылды. Башқарылған іш хәм президенттан бұрышылар хақында Ләйсән Сабирова. Вандаллар Шірік Күл паркына да барып жеткен. Былай тіпсетті, ала алмады, керек кеттен. Бірді яқтықты жайламаларыны көміштен шығар әқам ғайыпілер тұтылған мы? Бұл қақта Нияз Рахман. Бұрхановқа яңа кәнефи, дефицитсіз бюджет, хәм ұйышмалар мүлкетлеріне салымларын арттыру бойынша бәхәсләр. Мен мұнда келіше алмайым, шыңа көрі қабатта бұл сүйкерімін айтам, законның іштәлігі қабат қараларға тиеш. Елдің соңғы сессиясын депутатлар нешек тамамлады парламент отырышынан Айзат Шаймарданов. Екі күннен берлі чек бермейлер. Я не даю никаких комментариев ни по какому вопросу. Мұны нәрсе білен оңлаталар, хәм сәбәп неде, Гүзәл Әлімова қызықсында. Рафис Бұрхановқа яңа кәнәфи, қытлықсыз бюджет, ұйышмалар мүлкәтіне солымын арттыру бойынша бәхәс һәм дүния чемпионаты билеттарын алып сатқан үшін миллионлаған штрафлар. Бүгін Дәүләт Советы йылының соңғы сессиясы яңалықларға бай болды. Кадр өзгәрешләре генә түгел, мөһим мәсьәләләр күтәрелде. Шулай да көн дәвамында депутатлар 41 сұрау қорарға өлгерді. Қайсысының иң зур бәхәс уятты? Айзат Шаймарданов шул хакта. Бүгінгі сессия бәйрәм рухы белән башланды. Хол ортасында шырша, аның тирәле депутатлар, аларға президент та қошылды. Ол шыршыға әленген тілекні оқиымындағы хатларыны балалар йортында тәрбиеленушілер язған. Конвертта ойыншық машина һәм робот деп язылған әлегі бүләкне Рөсәм Минханов балалар йортына жіберуге тиіш була. Әфәрит Мөхәммәтшин велосипед бүләк итәчәк. Бүгінгі көтелгән төп мәсьәләләрнең берсе исә депутат Рафис Бұрхановны мәғариф министры итеп билгеләү. Менә бу Рафис Бұрхановның үз кулы белән язган гаризасы депутат эшеннән китүе турында әлеге күчермәне һәр журналистка тараттылар. Бу гаризадан күренгәнчә, Бұрхановның язу почерке бик матур, нәқ мәғариф министрына туры килердәй. Бұрхановны мәғариф министры итеп билгеләүгә премьер-министр Алексей Песошин тавыш бирергә чакырды. Аның сүзләренчә, әлеге тәкъдимне Бұрханов башта кабул итмәгәндә була. Рафис Тимерханович не требует особого представления. Вы все его отлично знаете. Нәтиҗәдә 79 депутат Рафис Бұрхановның министр булуын хуплады. Я думаю, что мы сегодня опубликуем этот документ. Аплодисменты. Я бы хотел поблагодарить вас за то доверие, которое мне в очередной раз оказано. Рафис Бұрханов Дәүләт Советында иқтисад, инвестициялар һәм эшмәкәрлек комитетын җитәкләде. Аннан бушап калган урынга урынбасары Марат Галиев күчә. Ул Бұрхановка кадәр инде шушы вазифада иде. Не новая работа. Бу исә киләсе сессияда Дәүләт Советына яңа депутат киләчәк дигән сүз Бердәм Россия партиясе исемлектә калган 4 кешенең берсен тәкъдим итәргә тиеш була. Бу икенче татар гимназиясе директоры Камария Хамидуллина, элеккеге депутат Анна Захматова, КФУ доценты Елена Минакова һәм банкир Илдар Галяутдинов. Алар барысы да тулы күләмдә үтәлә. Депутатларның урыннарын алыштырудан соң тагын да җитди мәсьәләгә күчтеләр. Бюджет баксаң, соңгы 12 елда казна беренче тапкыр кытлыксыз булачак. Яхшы. Мондай сирәк күренешләр сессиядә шактый иде. Татар теленең статусын күтәрергә теләпме? Моңа кадәр гел русча гына чыгыш ясаган депутат Шакир Яһудин бүген беренче тапкыр татарча сөйләде. Сәмәгә судьялары вазифаларына Югары суд рәисе Гөләҗев тәкъдим иткән кандидатуралар комитет утырышында каралды. Ә менә оешмаларның мөлкәтенә салымны 1%-ка арттыру утырышта бәхәсләр дә уятты. Какой-то позиция, какой-то там другого мужчины у меня нет. Есть другая мысль. Әкем хәлел хезмәте белән дөнья бара, тормыш алып бара, һәм кеше өчен дә, ил өчен дә, аның бюджетын да көчәйтеп бару өчен дә эшли, аңа тагы да нагрузка артырга тиеш. Мин моны килешә алмыйм, шуңа күрә кабатлап үз фикеремне әйтәм, законның эштәлеге кабат караларга тиеш. Вместо этого налога сделать какой-то другой, значит, все понимают, с одной стороны, надо сделать движение, как все это поменять, но это все абстрактно. Это вот разговоры мы освободили, а у нас в бюджете эта сумма уже в доходной части записана, коллеги. Вы одной рукой принимаете бюджет, с другой рукой, значит, там дефицит у нас около 2,8, по-моему, миллиарда.
Значит, нам еще надо сейчас работать, чтобы дефицита не было. Депутатлар барлығы 41 мәселе қорады. Шыл есептен құмарлы ойынларға саламны 2 тапқырға артыру, хәм дүния чемпионаты билетларын алып сатқан үшін миллионлаған штрафларыны құпладылар. Шоның білен, елдің сынғы сессиясы тамам, мәп парламент рейсі әлі алды президент сайлауы шыңа да яңа ел қызу болашақ деп білдірді. Митингов много заявленных и желающих, и у нас информация имеется в виду и от Навального, и от других. И Собчак свой штаб тут делает, и другие делают. Ну, делать, наверное, надо. Мы не будем, как говорится, возражать. Но так, чтобы не вскружили голову нашим избирателям в очень непростой обстановке, в которой страна находится. Келесі сессия енді яңа елдан сыңына болса да депутатларға сайлау алдынан ішілер жетерлік болырға ашы. Ойза Шаймарданов, Рамзир Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Жерлі өзидарелерінің жауаплылығын арттыралар, халық мұражиғатларының ешік тұрмышқа шырылуын прокуратура көзетешек. Мұндай бұрышыны бүгін президент Рустам Миңнеханов қойды. Ол муниципаль бірәмліклер бірлігінің еллық жиынында қотнашты. Бүгіннен бірлікні яңа башлық Әгзем Ғабайдулин біткен шуық вазифаларынан азат етті. Толырақ Лейсен Забирова. 93 үр-яңа Шевроле Нива машиналары бүгін республика районларына кетті. Жерлік башлықларына, ашқышыларына президент тапшырды. Табын 7 Ford Transit автобусы Қазан Хамшалыға ел алды. Роль и статус руководителя муниципалитета, его оперативность связаны с материально-технической базой. Күнне мен бик көп юрим, 60-70 километрға да боса, Әлмет районына шығып кіргенде 80-90-ға да басырға мүмкін, чинки біз яқын районларға да бик еш юрибіз, ол совет ішілері білен енді. Жерліктегі бүттін бұршуларыны, мәшақатларыны, сүйінішілеріні, шушы техникасыз бетінде қазіргі заманда ішіліп болмай. Яңа машиналарда муниципаль бірәмлік өкілләрі традицион жиынға келдім келесі ел бұрышларын өз идәрелер яңа рейс жетекшілігінде ғамәлге ашырашақ. Минсагит Шакиров әлігі вазифадан вақытынан олды азат етілді. Оны Әгзем Ғабайдулин алмаштырды. Мен әуіл біздің ішінәші ішілер, алар енді бітілсе де, халықның, Татарстан халқының кең күрі шартларын яқшыртыға жөнелді білген. Халықның тұрмыш сұйфатын яқшырту хәм активлығын артыруының нәтижелігін көрсеткен форма өз арасы олым. Вот это доброе дело, когда где-то мы не дорабатываем, оказывается, мы занимаемся какими поварами. Все это должно быть по согласию, все это должно быть по воле изъявлению тех людей, которые живут на этой территории. Урыннарда социальная инфраструктура на яқшырту үшін 37 республика программы сошли. Все объекты, которые возводятся по различным программам, должны эффективно функционировать. Тратятся действительно немалые бюджетные средства, и нам важно знать, каков эффект от каждого вложенного рубля. Әкелесі елгі аларының саны 37-ге жетешек. Президент район жетекшілеріне ин проблемалы участықларын ашықлап, программаларда қатнашыға шақыра. Урынларда ярдәм ету алымлары да керекті. Үзидәрі рейсләрі ауыл қожалығы продукциясын сатудағы қиынлықлар турында сейлі. Бигіректі федераль шеттерлерге кіру қиын. Бүтін малошы продукциясын шығаралар, и 5 тонны сүтіні бұлар шуға перерабатуетелер. Қалғанның енді сүтіні тәжібірері. Үшлерге қамтыны шешерге керекілігі қақында осызықлы президент. Нинди ярдам керек? Шіркәу ме, мәшет ме, нәрсе болмаса, бүтән мінәсәбәтләр ме, аңа зор иқтибар біле қарарға керек. Әкелесі елдан өз идәрі органларында қызмет хақы артташақ. Ну, можно было за оплату получше аплодировать, что-то вы не очень правильно. Как будто я сказал, что вот Песошин с Сафаром решили себе, им не поднимаем, мы поднимаем вам. Президент хәр мәрешіғатыны уақытында қабыл етерге, аның өтелішін квартал сайын прокуратуруға тичіріп баруға күшті. Лейсан Сабиру, Альбина Сылғараева, Игір Романов, Яңа ғасыр каналы. Яңа елға яңа фатирлар. Бұй елларда Салават Күпірі микрорайонында мәшіғатлерінің көңілісі башлана. Бүгін мұнда яңа ерт қолданылышқа тапшырылды. Бұй сәй 340 ғойлі фатир ашқышы алды деген сөз. Түзіліш министрлығында әйтілерінші, бұй елға шылышлар білен 2 елға сынға қолып барған графикіні ұрдына қойтарғанлар. Салават Күпіріндегі яңа тұрмыш тұрында Руслан Хысындинов. Халық ертенен жираттырып, фатир ашқышылары ала табиплар, оқытушылар, тәрбиешілер, барысы да бюджет қызметкерлері қазір көршілер болды. Мы счастливы, конечно, волнительный момент. Тантаналы түсті тасына кесіп, яңа ертінің ішігін аштылар, яңа ел алдынан мыннан да зор бөлек бола алмай. Сафиуллин Нарғайлесінің қазір 3 бөлмәлі фатиры бар, маңа қадар әти әнілерінде ешерге тұры келген, қазір аларының 3 қызы бірсін бірсі ұздырып планнар құра. Біз бұл фатирны біттік 2015 жылдан. Біз бік бәхетлі, бұл яңа елға біздің үшін бік зор шатлық, бік зор бөлек. Сафиуллин Нарғайлесі екілеті бәхетлі, алар енәшесінде 1000-ден артық оқушыға есепленген мәктеп түзілі ол келесі елдің 1 сентябрінде ашылырға тиеш.
Әйкінші терезе көптен түгіл ашылған балалар бақшасына шыға. Әлігі комплекста тағын бір мәкті балалар бақшасы қамсауда өзәкләрі дә керек дейлер бірігі көшінішілер шуны тілей. Әлігі ісі Салават көпірі комплексында шираттағы ұртларыны қолланылышқа тапшырыға әзірленелер. Президентның парышынар бен бек зор ұры бақшан дейді. Аставане, екі елік аставане дейді фактически біз уже наверстай. И шуны менің ұлайымшы Салават көпірін бірінші өшірді. Бүгін күнде уже шәхәр шеталарын уже алды. Салават көпірі тұрақ комплексында үй тойлары дәвам етешек. Бұл ел ақырына 4, келесі елді 11 ертіні қолданылышқа тапшырға тиешілер. Руслан Құсындинов, Андрей Синтальцев, Яңа ғасыр каналы. 21-ші ғасыр тұрмышының өз кемшіліклері бар. Екінші күн шәхәр кебітлерінде касса аппаратлары чек берме. Россия бойынша кеше башланған проблема бүгін де дәвамлы болды. Сатып алушылар магниттан чексіз шыға. Яңа ел алдынан бір күн ел тойдырғанда гипермаркет неге шындай проблемаға тарыған? Не үшін қойбір білгішілер бұл үзікілікнің мақсус ішлерден болуы бар дей. Гүзәл Әлімова. Кебетлерді касса аппаратларын енді кеше кештен өткізетірге бәғді бергенлер еді. Бүгін вәзгіет неші керек система шылы башлаған ма? Мұны біз өзіміз текшіріп қарарға болдық. Кебетлерді касса чекларын әлі бүгінде бермелер техник кемшіліклер білен оңлаталар. Әгер енді бік өтініп сұрасаң мұна шынды. Тауар чегі яздыртып алырға мүмкен. Мұнсы енді екенше кебет, әмәт чекларыны мұнда да бермейлер. Техника сұнатқан мә, қойшан система жойға салыныр. Администратордан ендедір ошықлық кіртмей. Проблема Россия көлемінде сұрауларыны Мәскеуге юлларға құшалар. Әтізден яңа ел кебетке ерушілер көп. Шоңа сәуде өзәкләрі табышыны юғалтырға тілемей. Чексіз ғына шләулерін дәуам етелер. Тауар чегі әркімге язып беруде башқа сыймаслы хәл. Сказали сбой. Не, мне ничего не выдали. Я карточка расплачивалась, товарный. Шуңа хазір ең бірінші зиян көрушілер әлі сатып алушылар. Чек болмағаш, товарында кері қойтарып болмай, азық тіліктінің яроқлылық уақыты шыққан болса да нәрседір испатларға тырышу файдасыз. Сбой может быть связан с тем, что... Әлігі касса аппаратларында программалар онлайн режимда яңартылған болырға тиіс. Біз шулай деп ойлаймыз, ә кассаларыны компьютер білен тұташтыру үшін электронды пайдалана тұрған портлар қолданылған. Демек, системаға шеттен де хүжім етерге мүмкіндер. Шол уақытта IT-технологиялар ілкесі білгішілері мұның яңа ел алдынан мақсус ішленген болуында керек оқмай. Мұнда қолданушылар құқықы бұзылама. Роспотребнадзор әлі нәрседір оңлатуыны керек санамай. Салым органдарында да тұнышландыралар. Сайтларына қойылған мәғлүметлерге қорағанда, базыға кірмей қолған кірім система түзетілгеш сұңырақ олынашақ. Гүзәл Әлімова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Белгісіз затлар башқаланың шерік көл паркын ұтсыз қолдыра. Кімнердір яңа сафқа кіртілген ял ет орнында яқтыртқышларыны ватып шыға. 54 фонарының 30-ы ішке ерақсыз. Яңа ел алдынан шерік көл паркында шырши хәмші уала қошыларға тиешейді. Ұтсыз қолған паркны Нияз Рахман көріп қайтты. Башқаланың шерек көл территориясында машынды кешкіне ғына болған яқтыртқышлар ұтыртып шыққанлар, қызғанышқа қаршы олар бүгін ішіләмей. Кімнердір, ендер білгісіз әдәмдер оларды уатып шыққан парк территориясында енді олардың плафонлары оны беті әміне олар. Кімнер бұл ішілеріні башқарған қам, кімнің ғымман құлық шыққан мұны бүгін әйтуі қиын. Әліге қадар ремонт барған паркта қорауылшы да, соқта тұрушылар да ең шолайда күзәту камералары бар. Берді бұл фонарлар яз күні орнаштырыла. Хамшудынан берді олардың дәймер ауышты ваталар екен, инвестор енді бірінші тапқыр ұзақшасына олыштыра. Парклар дирекциясы бұл хақта хабардар. Полиция білен қар вақыт әлімтеді, олар әлбетті бұл үшті тұрында білелер, бұл қал тұрында білелер, қамалар өз тәртібі білен ішілделер. Бүгін береді барлығы 54 шынды яқтырту жайланмасы бар, шуларының 30-дан артығы уатық. Қазаның құқық сақшылары бұл хақта біле, тек бұл вандализм мә, әлі енді хулиганлық мә екенін ашықларға керек ділер. 20 декабря. Бұйылның декабрінде Япеева полиция бөлігіне шерік көл парқында фонарларға зиян салынуы тұрында мәғлімат қабыл етілі. Қазір есе полиция қызметкерлері бұл іш бойынша тексеру алып бара. Ел ету орындарында парқларда бұл бірінші ғана шырақ түгіл. Біреулер хайкәлдер жимірі, екіншілер есе қатты езгі орын зиратқа аяқ баса, үшіншілер есе рәсімлер ясай. Бұл көрініш не үшін соңғы уақытта шақты еш күзетілі һәм кімнер бұл адымға бара, психологтардың өз аңлатмасы бар. Когда речь идет о каком-то
Ниндидер жансыз предметтарға қарата кімдер өз мүнәсәбәтін шылай көрсетті екен, бұл вандалық құлышлар нәрсеге де болса, қаршы деген сөз, айрым символларға, бұл фанар хан башқа нәрселерге қағылырға мүмкін, бұл айрым бір қанағатсызлік. Шерекөл паркында есе бұл үшінен де вандалық ма, әлі енді айрым тәртіпсізлік ма? Шахит болған кішілер мәселеге ашықлық кірді. Күнде бала біле жеребіз бітінде, мектепте оқушылар, балалар кішкене шол, мұны екі малай, дүртінші, ну, дүртінші, бешінші кластер, елда ятадыр, мен көтеріп, барып қойдым орнына. Бала келді де, мұны былай тіпсіл кітті, ала алмады, керек кетті. Но мен аңнадым, что шол... Біздің парқларда ішлене тұрған көп олы ішлері біз білен бір реттен. Мұнда келуші кішілерінің, елі түші кішілерінің культурысы да өсер деп үмітлене біз. Шуңа көре олдағы күнде мұндай хәлдер болмас деп үмітленіп қалабыз. Енді беруде 23 декабр күні Шерші хан бұл шоғалаға шылырға тиеш. Оңа қадар барлық лампылар да өз орындарында болашақ хан парк яңа елға балқып кірі деп уағда айта жетекшілік. Нияз Рахман, Әмір Залюшев, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының тіп шығарылышын қарайсыз солдағы минутларда. Не үшін келесі елден Түбән Камада яшаушылар башқа дәвала өзегіне еріге мәжбүр? Придется, буду платно к ней ходить. Руслан Хсындинов білішті. Рус тілі бойынша Холығара Олимпиадада Татарстан қызы жеңіп шыға. Тілерін білу һәр вақытта әйбәт. Мәскеуден жеңу білен яңа қайтқан Елена Сайбельянына Фәйрүзе Мәжитова барды. Еш текшерулер проблема түгел бүгін Қазанда шанышлы бизнес форум өткерілді. Әлігі шара түрелер бен ішмекерлер орасын яқын айту үшін ұйыштырылап. Қатнашушыларының сырауларына иқтисад министрі хан Татарстан прокуроры орын басары жауап берді. Форумда текшерулер өткеру процесі закон өтәліші қоқында сүйлештілер. Шмекерлер шәқси оқиғалар бен ортақлашты хан проектларын тұрмышқа шыруда ярдәм етуші яңа тәқтимлер кіртті. Түләусіз медицина ярдәмінен мәхрум қалабыз Түбән Камның Лесная һәм Менделеев урамында яшәүчеләр шулай дип борчыла. Маңар шиерген сырхауханәләре бушлай қабыл итмейбез дип ишекләрен япкан, хәзер кая барырга да, кайдан дәваланырга. Руслан Хсендинов ашыклык кертергә тырышты. Любов Бектулова ларға еш келешуші табипқа ғынан шанамды қазір есе айратқан білгішіне ел ябық. Әлігі медицин өзегінде Любов Бектулованы енді бұшылай қабыл итмей ешекләр. Сырхауғана мәжбүрі иминиятләштіру полислар білен шәуден баш тартқан пациентларға қызмет көрсетті түләулі болашақ. Мен бұй аңалықны бек біршіліп қабыл өттім. Өзімнің табибыма түлі болса да, бары бір кере ешекмін. Өзгәрішлер 8 ерті яшаушыларға қағыла Лесная һәм Менделеев урамындағы үйлерді аларға мұңаршы қызмет көрсеткен сырхауқананың баш табибы мәжбүрі медицині иминиятләштіру полисларын егізінді әшіліу біздің үшін зиянға деп білдіре. Основная причина. Бергина участвовал тут уже ноль тугель. Штат кираки, менда жиде терапевт. Да улет заказом хабалту их тысады, йоктан тобышлы тугель. Без ярни чулпа медицина клиниксы ябыл мебіз. Шебізне давам итебіз. Предприятишлеріне дымыз бойслар бойынша, хам башқа түбән камылырға түләулі медицина ярдамы көрсетірге хар вақыт әзір. Сырхауханасыз қалған түбән камылырға бұшлай медицина қызметін яңа айылдан башқа медицина өзәклерінде тәғдім ителер бұл қызылашқыш. Ғайлы медицина өзәге Менделеев урамындағы бірінші сырхауханы хам құтқару кампаниясы 29 декабрға қадар аларға барып, полисларыны біркетірге керек. Руслан Хсындинов, Альбина Вәлиева, Рафаил Рақипов, Яңа ғасыр каналы. Рус тілі бойынша Холығар Олимпиадада Татарстан қызы жеңіп шыға. Татар гимназиясында білім алушы ұл әлеметтен Елена Сайбель. Туған тіл болмаған рус тілі номинациясында. Олимпиаданың финал этабы Мәскеуде ұзанда бүтін Россиядан ғана түгіл, шетелдерден де 2000 ярым оқушы қатнаша. Финалға шығып анар абсолют жеңу яулауына Оскар алу білен теңді Елена өзі. Русшаны да татаршаны да яқшы білген қыз білен Фәйрүзе Мәжитова аралашты. Тілдерін білу һәр уақытта әйбәт. Татарша да яхшы біле, русша да, инглишша да. Немец, испан тілләрін үзләштіре. Елена Сайбель әлмәтінің Ризайттен Фахриддин есіміндегі татар гимназиясында оқой. Холығара Олимпиадада рус тілі бойынша өзін сынап қарау үшін қатнаша. Сыныфташы Әділе Закирова білен екі турны интернет аша узалар. Сұңырақ финалға Мәскеуге шақыру келе. Татарстаннан 14 кіші болды. Біз бірінші күні грамматиканы яздык, икенче көнне эссе яздык. Инша да язганнар, онсы да бишле. Елена беренче сыныфтан башлан бүтін фәннәрне бишкә генә белә. Кайсы телдә булуга карамастан матур әдәбиятны ярата. Пушкинны да, Тукайны да, Стендальны да укый. Моңарчы шәһәр республика олимпиадаларында призлы урыннар алган. Киләчәктә тел белән шөгыльләнәсем килә, тәрҗемә белән шөгыльләнәсем килә. Тарышкас ул
бірінші класстан татар тілі де, рус тілі де оқи, хәм өзінің тұршылығын білен ол бұл дәрежеге келіп жетті. Әлметтің Ризайтын Фахридин есіміндегі гимназиясында милли тәрбиеге иғтибар зор. Хәр тіліні оқуға хәм өзләштіруге мұнда мүмкінлік бар. Елена исә хәзер рус тілін тоғында нығырақ үйренешек мінді. Холығара олимпиадада жиңу яулау аны тоғында зуррақ үрлерге илхамландырған. Әлметтен Фәрүзә Мәжитова, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Яңағасыр каналы. Бір журналист дистеге якын автоинспекторын алыштырға мүмкін. Бүгін Татарстан Юхиди идарасында шаныш хәм именлік деп аталушы қаламиелер арасында узған конкурсқа нәтижелер ясадылар. Бұйыл исә барлығы 300-дан артық іш жюри ағзалары хүкіміне мене тапшырыла. Бүгін бары тек иң лайықлылар өз бүләкләренә ие болды. Жеңушілер арасында вызов тапшыруы продюсері Станислав Яковлев, хәбәрші Айрат Нәжипов, Новости Татарстаны программасынан Лина Зиннатуллина һәм Татарстан хәбәрләренән коллегаларыбыз Нияз Рахман һәм Гүзәл Алимоваға лайықлы диплом тапшырылды. Әлеге сағатқа шундай мәгълүмәт спорт яңалықларын минем коллегам Илдар Сафиуллин жеткерер. Илдар, хәйерле кеш. Хәйерле кеш, Айгел. Яңа гына волейбол үзәгеннән кайттың, анда бәйрәм рухы ничек керек? Чыннан да искиткеч сүзләр белән генә аңлатып бетереп булмый торган бәйрәм мәхите хакимлеге әйтә, чөнки Зенит Казан үз тарихында беренче тапкыр клублар арасындагы дөнья чемпионатында алтын медальләр яулап кайтты. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң сөйләрбез. Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». Иномарка по цене отечественной? Да, если это «Датсон». В декабре с новогодней скидкой до 80 тысяч рублей. Звони в автоцентр «Марка» 4-5-3-7. Встречай праздники вместе с «Пятерочкой». Только с 18 по 28 декабря. Получи подарок 100 рублей при покупке от 1000 рублей. Используй подарок в новом году. Сделай новогодние праздники ярче. «Пятерочка» выручает! Нужен новый автомобиль? Приходи, поторгуемся. Новогодняя скидка на Nissan 250 тысяч рублей. И это не предел. Звони в автоцентр «Марка». 4-5-3-1. С 17 декабря по 15 января скидка 15% на 15 услуг в городской стоматологии. Качество доступное всем. Ришат Тохватуллин. Йона концерт программы с 7 январь мирный. 8 юдина. 9 лоеш. 10 еш люзен. 11 юнус меданият сурая. 18 19 орша. 22 23 болташ. 24 25 соба. 29 30 январь кукмара. Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. Эксклюзив шоу программалары белән 9 февраль түбән Новгорода. 10 февраль Космос залында. 2 концерт. 11 Санкт-Петербургта. В Белке супер предложение. Все шубы и дубленки можно забрать без денег. Приди, выбери и оформи рассрочку без первого взноса и переплаты. Белка, Татарстан 7. Мәскәүнең Никулин циркы тәкъдим итә. Карина Артур Багдасаровларның яңа ел программасы. Планета 13. 29 декабрьдән башлап Казанда. Татнефть аренада көтәбез. Кабатланмас Нефкат Нигматуллин 3 һәм 4 гыйнварда филармониядә гаҗәеп күңелле бәйрәм концертын тәкъдим итә. Хәерле яңа еллар булсын, дуслар! Зенит Казан командасын башкалабызның волейбол үзәгендә тәбрикледеләр. Исегезгәрчәбез, Казан клубы үз тарихында беренче тапкыр дөнья чемпионатында алтын медальләр һәм кубок яулап кайткан иде. Монда чын мәгънәсендә волейболны яратучы тамашачылар җыелган. Әлеге спорт бинасында моңа кадәр күп төрле ярышлар узганы бар иде. Ә менә дөнья чемпионнарын бүләкләү тантанасы беренче тапкыр үтә. Алтын медальләрен Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Сегодня особый день для всех нас. Благодаря нашим героям «Зенит Казань» – лучшая команда в мире по волейболу. Аплодисменты! Все, что возможно и невозможно, выиграно этой командой. Татарстанның ике хоккей командасы Түбән Камбызында көй сынашты. Әлеге очрашуга ике коллектив та күтәренке кәйф белән килде. Акбарс хоккейшылары беренче көн элеккенә үз бызында Солат Юлаевны 2-1 исәбе белән җиңгән иде. Ә «Нефтехимик» 2-0 күрсәткече белән Сочи командасыннан өстен чыкты. Түбән Камалылар бу юлда үз янатарларын җиңү белән сөендерде. Нәтиҗә «Нефтехимик» файдасына 3-0. Түбән Камалылар оста хоккей белән генә түгел, әнә шулай түбәтәй киеп, шәкшәк белән чәй эчеп, татарча сөйләшүләр белән дә шатландыралар. Башыгыз тәмле булсын. Бик зур рәхмәт. Без бүген рабыз.
Нурлат районының Шулпан ауылында крэш турнир ұйыштыру күркем ғадетке әуірілген. Бұйылғы бәйгеге көрші төбәклерден де крэшшілер келген еді. Татарстанның түрлі районларында шығырланыше нық белді спортшылар білен бірге бұйылы көрші Самар үлкесі командасы Шулпанда күшілерін сынап қырарға ойлаған. Бұй арышта қатнашу, үзік, дәреже де, тәжірибе де. Шулпан ауылы мәктәбінде әлік өсмерлер егітлергіне билерін нығытса, қазір әлігі спорт түрі білен қызлар да қызықсына. Я занимаюсь 5 класса. Мен 5-ші класстан берлі күрәш білен шығырлән әмбең ауылтыр бек тә ұшы. Зор ярышларда чемпионлыққа ерішесім келі. Турнирдің мақсаты жеңішілеріні ошықлауғына түгіл, ұста спортшылар білен ешілеріні бір кілемді ұшыраштырып, тәжірибе ұртақлашу. Мы начинали бороться с тех годов, грек-римская борьба была. Біз грек-рим күрәші білен шұғылдане башылаған едік, оннан сын күрәшке көштік, әхәзіргі ешілер билбаулы күрәшті ярышалар. Хәрәкәтчән ұста ұлымнар белән дәвам иткән көрәш турнирі ахырына яқынлашты. Милли спорт түрен қарарға килгән тамашачылар мауықтырғыш көрәш ұлымнары қорап хазурланды. Әлігі мені шында яңалықылар еді, ықтибарығыз үшін рахмет, есен сау болығыз. Исен мүсіз, эфірді Хаватырышы. Хаватырышының иғанашысы сізнің тірекләрігіз бойынша. Жиырмалы жиһаз жетіштіруші Даниэл Мастер компаниясы. Тез арада сізге керекле үшемдә сыйфатлы ош бүлмәсе яса бирә. Ош бүлмәсенең үчле проектын китерү һәм җыеп бирү бушлай. Бар тек декабр аенда гына ДМ мебель паролен әйткән очракта ош бүлмәгезгә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Даниэл Мастер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Деревенское мясо птицы и субпродукты Васинова Казань. Деревенский бройлер 140 рублей килограмм. Деревенский гусь 250. Деревенская индейка 220. Деревенская утка 180 рублей за килограмм. Лутфулин ферма хужалыгы яңа ел табыныгызга кош, кос, урдек, мулырт, бройлер һәм күркә ите тәкъдим итә. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бүгелмә булы, азнакайда болытлы, кар яуып төшәк, урыны белән буран булу ихтимал, температура 7 градус салкын. Төньяк-көнчыгышта түбән Кама, Актаныш, Шалабагада карлы, урыны белән шулай ук буранлы, температура 6 градус салкын. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе, Менделеевскида болытлы һәм карлы көн көтелә, температура 5 градус салкын. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта бераз кар булу ихтимал, температура 4 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар, Бош, Прелиде болытлы һава көтелә, шулай ук карлы, температура 3 градус салкын. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда синоптиклар кар вәгъдә итә. Температура 5 градус вак. Алда көннәрдә дә һава торышы үзгәрешсез саклана. Игътибар Казанда тагын бер Луидор газ автоузәге ачылды. Газ автомобилен элеккеге бәйгә сатып алырга ашыгыз. Ашык урамы 7-нче йорт. Телефон 202-38-88. Газ Луидор открыл новый автосалон. Успейте купить на выгодных условиях. 0% первоначальный взнос. Ваш газ на Гашика у нас. Автоцентр Газ Луидор Казань. Улица Гашика 7, Сибирский тракт 59. 202-38-88. Яңа елға нәрсә бүләк итәргә белмисезме? Кукмара сәүдә маркасының заманча һәм матур аш-су савыт сабасы. Һәрбер идә алыштыргысыз бүләк булыр. Кукмара белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны Кукмара белән каршылагыз. Кукмара металл савыт саба заводы Россиядә эртеп куелган колоносты алюминий савыт саба җитештерүче әйдәп барышы завод. Биредә 400-дән артык төр товар бар. Ябыштырмый торган һәм декоратив катлаулы савыт саба. Туризм белән ял өчен кирәк-ярак. Икмәк пешерү өчен савытлар һәм башкалар. Башкалабыз Казанда шулай ук карлы. Температура 4 градустан 6 градуска кадәр салкын. Көньяктан уртача зәлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш бағанасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның шауыштырма шатымлылығы югары 92%. Жирнең магнит қараты мәш. Юлларда шулай ук бозлауық сақлана, иғтибарлы һәм сау булыгыз. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмәт. Тапшырма иганәшесе ОО «Акбарс недвижимость». Казанның популяр торак комплексларыннан 500 000 файда белән фатирлар тәкъдим итә. Барлык мәгълүматны 295-77-77 телефон номеры буенча, яки Акбарс сызыкча домнықтару сайтынан білерге була. Распродажа года в Акбарс недвижимость. Скидка на квартиры от 500 000. Звоните прямо сейчас. 295-77-77. Такие цены только раз в году.